жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары жаяу жүргіншіге жол бермеген приор автокөлігін тоқтатады. Инспектордың талабына бағынбаған жүргізуші кетіп қалғысы келеді. Ойы жүзеге аспаған, ол қоршауды соғып көлігін бүлдіреді. Жол сақшыларынан қашуға не себеп болғанын жүргізуші де қасында болған жолаушысы да түсіндіріп беруден бас тартты. Қандаңыз мойындайсыздар ма? Ішкенің рас па? Мойындайсың ба кінәні? Қанша іштің? Енді жүргізушіге әкімшілік кодекстің бірнеше бабы бойынша хаттама түзілетінін инспектор мәлімдеді. Жүргізуші біздің заң талабымызды орындамай, яғни қашып бізден Момышұлы көшесімен Байдулы Баба көшесіне түскен. Алайда мынау енді соң жағын көріп тұрсыздар ғой. Заборды соғып тоқтаттық. Енді қазіргі таңда жүргізуші Байтугилов Султан Берекович екенін анықталды. Спирт ішімдікке күдіктеніп тұрмыз. Ішіп алып басқарған жөнінде жүргізуші Султан есімді жігіт. Енді қазір Шымкент қаласының медициналық сараптамасына апарып, жеткізіп азаматты өткіземіз. Қорытындысына сай хаттама түзіледі. Ал жаңағы жаяу жүргінші жол бермеген жөнінде бір әкімшілік хаттама 600 бап тұр бойынша. Сосын бағынбаушы танытқаны үшін екінші хаттама түзіледі. А үшінші хаттама енді медициналық сараптамасынан өткізген соң қорытындысына сай хаттама түзіледі. Ғанилаев көшесі мен Орынбаев көшесі қиылысында Nexi автокөлігімен Gentra соқтығысып қалады. Бұл көше қиылысында бағдаршам болмағандықтан Орынбаев көшесінен шыққан Gentra автокөлігінің жүргізушісі басты көшемен жүріп келген автокөлікті өткізуі тиіс болатын. Ғанилаевтың көшесімен келіп отын, мына қиылыста Gentra-ның көлігі шықты. Тоқтамай бірден қалай деген жерде өтіп кете жолды. Жүргізушілер мәселені өзара шеше алмағандықтан оқиға басына жол апатына шығу тобын шақыртты. Материалдық шығынмен шектелген тағы жол көлік оқиғасы Дулати көшесінде тіркелді. Жигули автокөлігінің жүргізушісі жан-жағына қарамай Толстой көшесінен басып шыққан. Салдарынан жол көлік оқиғасы орын алады. Басты көшеден орталыққа қарай бағыт алған Opel автокөлігін барып соғады. Айта кету керек, мұндағы жүргізушілер инспекторларды шақыртпай, мәселені өзара шешіп, келісіп кетуді жөн көрді. Ірі жол көлік оқиғасы Таукейхан даңғылының бойында тіркеледі. Оқиға 12 ақпан күні кешкі сағат 10:30 шамасында болған. Мұнда Volkswagen Vent автокөлігі аударылып кетеді. Көргендердің айтуынша, бұл көліктің аударылуына себеп болған оның жолын қиып кеткен. Автокөліктің рөлін егер алмай қалған жүргізуші көлігін аударып алады. Оқиғаның мән-жайын әкімшілік полициясының мамандары анықтап жатыр.